Асқа шақыру. Құрметті ағайын туыс, бауырлар, құда жекжат, нағашы жиен, бөлелер, сыныптастар, құрдастар, ауылдастар, көршілер, әке шешеміздің көзін көрген барша жамағат. Сіздерді асқар тау әкеміз Айдосов Қазезжан Ахметқалиұлы өмірден өткеніне 11 жыл, аяулы анамыз Айдосова Зубила Жағыпар қызына өмірден өткеніне 29 жыл болуына орай асқа шақырамыз. 2023 жыл шілде айының 25 күні сағат 12:00-де. Мекен жайымыз: Абай облысы, Ақсуат ауданы, Ойшілік ауылында, Самұрық мейрамханасында өтеді. Ас берушілер: Айдосовтар әулеті. Мәуелі бәйтерегім, әке, ана, жылдар өтті, ұрпағың жүр сағына. Бүгінде ұл қызың бар өсіп өнген, еске алады, дұға жасап өр рухыңа.